Үй жинап тастамасам, үйдің барлығы шам болып кетті ғой. Мына жерге не төккенбіз? Қиқым-қиқым болып жатыр. Демалыс болмаса, жинайтын түріміз жоқ екен. Томирис? Ау, не болып қалды? Мен не көріп жатқан айтайын ба? Қазір. Я не көріп жатыр екенсің? Мен деген біз жақсы суреттіміз. Hello Kitty мен Куроми ғой. Қайсы? Мәссаған. Мына екеуміз жақсы көретін персонажымыз ғой. Иә. Осылар қатты сүйкімді, маған қатты ұнайды. Менің жақсы көретін персонажым бұл ішінде, Hello Kitty. Сенікі? Куроми. Күшті. Біздің Райна деген досымыз бар еді ғой, ол Мелодиді жақсы көреді. Осылардың ішінде Куроми бар, Мелоди, Hello Kitty, Батсмару, сосын кім бар еді? Анау бір Пучакко бар еді ғой. Ана ақ қоян ба? Иә. Сосын бір сары томпақ бар еді ғой, оның аты кім екенін білмеймін. Әйтеуір барлығы күшті дос, иә? Иә. Ой, мен де осылар сияқты болғым келеді. Күшті. Прикинь, бізге бір күнімізге, мысалға, біреуімізге Hello Kitty, біреуімізге Куроми түссе, солардың рөлін сомдасақ қалай болады екен? Бірақ ол мүмкін емес қой. Жай ғана киінбесек те түріміз өзгермейді ғой. Эх, шашымды қышып жіберейінші. Ай, ей? Ай, неге мен шашым аппақ? Менің шашым розовый қара. Куроми? Hello Kitty? А, Фатима, мынау сенбісің? Білмеймін. Фатима, сен Куроми болып тұрсың. Сен Hello Kitty болып тұрсың. Мәссаған, біздің арманымыз орындалды ма не? Ура! Ура! Қандай керемет! Мынаны қарашы, менің шашым, киімім, тіпті мынаны қарашы, сөмкем, барлық моншақтарым, барлығы Hello Kitty. Сенікі де дәл солай. Сен өте әдемі болып тұрсың ғой. Таза Курумиден аумай қалыпсың, Фатима. Иә. Мәссаған. Бірақ тек үйіміз өзгермепті, иә? Иә. Вау, мынаны адамдарға көрсету керек қой. Раяна көрсе шошып қалатын шығар. Жүрші, кеттік. Қалаға шығып келейік. Барлығын тамсандырайық. Иә. Жүр. Міне Раянаның өзі де соғып жатыр екен. Бізді көріп қандай реакцияда болады екен, кетіп көрейік. Иә. Сәлем, Раяна. Сәлем, Раяна. Мынау сендер ме? Біз ғой, мынаны қара. Біз Куроми мен Hello Kitty болып кеттік. Қала, ой, көріп тұрсың ба? Ой, қалжыңдамаңдаршы. Өтірік киім сатып алған шығарсыңдар. Жоқ, біз Жоқ. өзіміз теледидардан Куроми мен Hello Kitty көріп отқанбыз. Кенет үстімізге қарасақ, осындай болып кеттік. Прикинь, қарашы өзің. Біздің арманымызды орындады. Ура, мынаны қара. Міне қара, мен Hello Kitty, Фатима Куроми. Вау, күшті болып тұрсыңдар ғой. Иә. Иә. Сол біз қалаға шықтық адамдарға көрсету үшін. Мә, күшті. Той, мен де Мелоди болсам ғой. Біздің үйімізге кел, сосын боласың. Жақсы, мен кеттім, анам шақырып жатыр. Жақсы, біз де қыдырып қайтайық. Пока. Иә, пока. Мә, көрдің бе, Райна да таңғалып жатыр. Енді адамдар одан сайын таңғалатын шығар. Иә. Бүгін таңға дейін қыдырайықшы. Иә, қыдырайық. Куроми, осы дүкенге кіріп алайық, өзімізге киімдер алайық дегендей. Иә. Енді қанша дегенмен, мен Hello Kitty, сен Куромисің ғой. Онда киімдеріміз жоқ. Ұйықтауға арналған, да, қыдыруға арналған киімдерімізді алайық. Так. Бар ма екен мұнда? Тауып көрейікші. Охо, күшті көп киімдер алдық, иә? Иә. Қазір үйге барғасын қараймыз. Мә, жүрем деп қарным ашып кетті ғой. Жүрші, мейрамханаға кіріп тамақтанып алайық. Иә. Кеттік. О, осы Starbucks кофенің маған кофелері қатты ұнайды. Саған ше? Маған да. Кеттік. Кеттік. Кофе демекші, коктейльді ішкім келіп кетті ғой. Иә. Жақсы, кофені басқа келгенде ішейік. Мен клубничный коктейль ішейін, сен фисташка ішейші. Иә. Сосын мына жақта тіске басарлар да көп екен. О, пончик, бургер, печенье, кекс дегендей. Мен пончик жеймін. Сен не жейсің? Мен кекс жеймін. Кекс. Жарайды. Қазір мына жаққа барып мен айтып келейін. Сен отыра бер мына жерге. Иә. Бір күшті тойып алайық, сосын үйге барып заттарымызды ашып көреміз. Иә. Сен ішіп жатсың ба? Иә. Менікі әлі дайын болмапты. Ас болсын. Рахмет. Сіздердікі дайын болды. А, бар, Куруми алып келші, пончо кексімізді и коктейлімді алып кел. Иә. Ай, басым. Не болды? Ей, Куруми, сенде барлығы дұрыс па? Айтшы маған, не болды, Фатима? Тұршы, көмектесіңдер, Фатима. Не болды екен? Тұршы, өтініш, Фатима, қазір ауруханаға барамыз. Фатима, не болды, сенде барлығы дұрыс па? Не үшін құлап қалдың, көп жүргеннен бе? Дәрігерім менің Курумиді біліп, тек күңгіл тамақты жеуге айтты. Мә, сонда сен Куруми болсаң, тек күлгін тамақ жеуің керек пе? Иә. Мен ше, мен сонда ақ тамақ жеуім керек екен ғой. Ондай да бола ма? Иә. Мәссаған, қызық екен. Жарайды, жүр онда, кеттік. Басқа жерге барып тамақтанайық. Иә. О, Фатима, мына жақта қарашы, сенің күлгін кексің бар, ал менде ақ кекс бар екен. О. Сосын так, қазір не ішетінімізді ақылдасармыз. Қалай екен, дәмі күшті ма? Иә, күшті. Сен бірінші рет ішіп тұрсың ба? Иә. Қазір мен де тағамым келеді. Күшті ішіп алайықшы тамағымызды. Иә. О, Фатима, қарным тойып кетті ғой. Иә, мен де тойып кеттім. Мә, біз шығам дегенше қараңғы да батып кетіпті. Қой, жүр, үйімізге барып алайық. Иә. Тоқтаңыздаршы. Не болды? Сіздер Куруми мен Hello Kitty-сіздер ме? Иә. Мә, сен фотоға түсіп алсам бола ма? Келіңіздерші мына жаққа. Иә, болады. Иә, болады. Фотоға түсіп алайыншы. Жақсы. Аха, келіңіз. Номерін жазып алайын, сосын сізге жіберемін. Кел, Куруми. Иә. Куруми, бөлмемізге барып киімімізді киіп көрейік. Мен Иә. сен не алғанды көрген жоқпын ғой, сен де көрген жоқсың. Иә. Кеттік, бір-біріміздің киімімізге баға берейік. О, мына ішіне көп киім алыппыз. Жақсы болды ғой, гардеробымыз толатын болды. Иә. 1, 2, 3, кеттік көрсетейік. Менікі мынау. Вау, сенікі қандай әдемі? Иә. Вау, сенікі де күшті. Екеуміздікі почти бірдей екен. Иә. Осылай жатайық. Сосын міне қара, Фатима, осындай күшті Hello Kitty тапочка алдым. Ой, сен алдың ба не? Иә, сен алған жоқсың ба? Жоқ. Жақсы, сонда ертең тағы бір шыққан аларсың. Иә. Өте күшті материалы, жұмсақ, әдемі екен. Эх, сол, жатайық онда. Жүр, кеттік, жатайық. Иә. Мен де сені әйтеуір Куруми деп үйреніп алыппын ғой. Ертең тағы не істесек болады екен? Қыс болып жатыр. Мә, мына жақта қарашы. Сен жақ күлгін, мен жақ ақ. Күшті. Қайырлы түн, ал Куруми. Қайырлы түн, Hello Kitty. Куруми тұр. Қайырлы таң. Ей? Фатима? Томирис? Біздің киімдеріміз қайда кетіп қалған? Сонда, той. Ту, сонда бізге Куруми мен Hello Kitty тек бір күнге ғана берілген бе? Иә. Той, бір. Жақсы, ештеңе етпес. Бірақ хотя бы Куруми мен Hello Kitty'нің қалай өмір сүретінін көрдік, ә? Иә. Адамдар да бізбен тіпті суретке түсіп алды. Қазір қарап көрейінші, ол жерде киімдеріміз бар ма екен? Иә. Төменге түсеміз сосын. Жоқ, Hello Kitty мен Куруми киіміміз жойылып кетіпті. Кеттік төменге. Жақсы. Бірақ шынымен де біз қалай болып кеттік? Түсіміз бе екен, өніміз бе екен? Мә, бірақ күшті болды. Кеше осы жерде отырып Куруми мен Hello Kitty'нің мультигін көріп едік. Иә. Кеттік тамақ ішейік. Жақсы. Тамақ әзір қояйын. Ой.